Достар. Е, досым. Ойбай, басталмай жатып келдің. Не болды? Саған жақсы жаңалығым бар. Ей, тоқта тұр, амандасылайық. Алдында ұмытып кетейік. Амандас. Хей, басшылықтан сәлем, достар, сіздермен бүгін мен, Нұртаз, мен қасымда Бека, Бека мен қасымда. Бека емес қойшы, өзім амандасам ғой. Ей, сіздермен бірге мен, хей, сәлем, достар, сіздермен бірге мен. Ойбай, ей, не атайын жатсың ана, не? Атайын атқан жоқпын, өтірік мылтық міне. Ей, мына жаққа кір, қазір жетелер көрсе, полиция айтады, көтімізді сосын. Ей, жақсы жаңалығым бар деймін. Ей, күте тұршы, ана автоматыңды көтер. Ей, күте тұр. А, Ей, одан да маңызды, Бугаттині таптық. Қой, е, қақта? Мен алдында саған машина сатып әперердің алдында Иә. сен аңдушы, аңду дегенде бір нәрсеге маған айтпай кетіп бара жатқан кезде көрейін деп Иә. Чип орнатқам. Е, Сол чипті ұмытып кетіппін. Қайтып жақсы бірақ. Соны мен көрдім, қалада жүр ол. Қалада? Иә. Бара аламыз ба қалаға? А, Бугатти бар екен ғой бізде. Барамыз. Бугаттимен барамыз, а? Иә, оны қорқыту үшін мына мылтық тағып алдық. Кім, біреу емес па? Жоқ, атылмайды, бұл өз біреу ақ. А, ойыншық па? Иә, ойыншық. Қазір беремін, күте тұр. Е, полициялар көріп қалса, айырып тастайды, болмайды мынау. И болады. Мә, Е, лицензия алдың ба сен бірінші автоматқа? Мә. Ей, жоқ, ей, әшейін өтірік деймін. Епа! Кән. Сен қандай өз? Не, не? Мынау шықпайды. Снайпер. Кеттік. Еба, снайпер. Е, маған мынау автомат болса болды. Атылмайды, атылмайды, атылмайды. Маған автомат болса болды. Кеттік. Достар, мына Бугаттиге отыр. Кеттік қалаға. Шошытамыз. Е, басыңа нелер киіп ал, полициялар көрсе, айырып алады. И танымай қаласың. Мен ана Стивтің басын киіп аламын. Ей, не үшін? Е, жоқ. Клипердің басын киіп Жоқ, аламын. ей, бізді көрген жоқ қой, бетімізді де. Мылтық ұстағанымызда да көрген жоқ қой. Не үшін қаласың ба? Мен кие саламын әйтеуір. Бір андай жұмысшы сияқты киініп алайын. Мен басым. Ол точно танымайды мен. Мына түрімнен танымайды. Достар, достар, скинім бір түрлі болып кетіпті, кешіріңіздер. О, болады, осы болады қайда. Мынаны қара, менің скинім вообще танымайды мен. Мынаны қара. Иә, иә. Болып жүр, есікті аш. Гараж. Күте тұр, күте тұр. Столға қойын, достар, мына ашайық бірінші біз. Менің скинім бәрі танымайды, мен. Досым, шығара бер, мен есіктерді құлыптай берейін. Иә, құлыптай бер. Болды, құлыптап. Гараждың есігін обязательно құлыпта, гараж ашық тұра берсін. Гараж ашық тұра берсін ба? Кіріп кете салады. А, мына жақтан есік құлыптаймын Иә, ғой. сол есікті құлыпта деп тұрмын. Болды, досым, тез тез мін. Е, достар, біз гаражды уақытатын уақыт жоқ. Короче, анау қаланың қай жерлерінде жүр примерно. Примерно анау машина сататын жерде жүр. Тез тез үлгермесек, машина Кет, сататын жүр. жердің қас жақтарында жүр. Машинасын сатып жіберуіміз мүмкін. А, болды, достар, кеттік ал. Ой, машина түсіп кетті. Ей, сен айдайшы. Ойбай, айдай сал енді өзің, түстің ғой по-любому. Отырсай, сындырып. Ей, болды онда, досым, видеоңды өшіре тұр, біз тез тез жетіп алайық Е, та. ё-моё, қазір келдік па, беліміз ауырып кетті ғой. Ей, белді қоя тұршы, сен Бугаттині іздеп жүр қой. Е, бір түн болды ғой жүргенімізге, қарсы уже азан болып кетті ғой. Өле, Достар, достар, жаңбыр жауып кетті, сосын төбемізді жауып алып. қайда жаңбыр жауып жатқан жоқ қой. Ей, бағана жауып кетті ғой жаңбыр. А, е. Е, ана жақта бір Бугаттилар, Бугаттилар тұр. Артқа, артқа. Мына бұрылға, мына жаққа бір есіктерін жауып қойып, кіруге болмайды деп қарасай, тоқта. Осы жерден тоқта. Түс. А, ашыла ма? Ей, Бека, анау сен Бугаттиң ғой. Қой, кән номерін көрейін. Еба! F1 нөмір. Ебать, достар. Егесін, егесін табу керек. Полицияға, полицияға. Полиция звондай берсем, мен қанша машина ұрлағанмын ғой. Ұрламаған, сатуға келген ғой. Бугаттидің фанаты ау деймін мынау. Жоқ, ей, сатуға келген ғой. Сатылым ғой бұл жер. А, Бугатти компаниясы ма? Жоқ, ей, адамдар сатады ғой осы. Тек қана Бугатти сатып алатын жер ғой бұл. Сататын мен сатып алатын жер. Е, ол уж ананы Ей, табу болды, керек. шш, звондай. Алло, Алло, біз Бугатти таптық, бірақ егесі жоқ. Егесі де, ойбай, егесі жоқ несі? Кім ұрлап кеткен адам жоқ? Әке, ол осы ауылда жүр. Тоқтаңыз. Ә, біз білсек, осы аукциондарда жүр. Бір вертолеттарды көріп тұрсыңдар ма төбе жақтан? Иә, иә. Сол жақтарларда жүр дейді. Жоқ, ей, полиция. Полиция орталығын көріп тұрмын. А, полиция орталығына барыңдар. Түсіндіңдер ма? Иә. Жүрек, қай жақта полиция участок? Е, міне, мына вертолетті айтты ғой. Осы ма? Полиция участок емес екен. Әйтеуір сол жерлерде жүр деді ғой, тачка ұрлап. Қарсы көшелерде көп машиналар тұр. Ана жақта футбол алаңы тұр ғой. Ей, енді маған не ал дейсің? Жоқ бұл жерде. Ей, енді, енді. Ё-моё, досым, мына үй дейді ғой. Осы. Мә, креатив неғып бітіп қала береді, ей? Досым, Ау, өтірік мылтық есімде. е. Так, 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 так. Стопқа қоя тұрайын мен. Достар, анау ебать қой, ана жоғалып кетті. Іздейміз, кеттік, Нұрқас. Жаным қашып кетті. А, жүр мен анау өлі. Е, мына сорлы, е, сор, е, мә. Нұрқас, кел, аттан шабуылда. Е, мә. Ойбай, шыға алмай қалдым мына жерден. Ана ебать өліп қойды ғой. Қаш, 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 қаш. Анау алдыңғы күнгі маньяктан да ебать ғой. Қолында балтасы да болып. Мен Бугаттимді ұрлап. Қақты. Е, жүр ғой осы жерден ақта. Сындырып шықтың ба сен? Не істеймін? Есігін ашылады ғой. Аша алмай қалдым. Ай, өлтірдім. Талды жерге. Жерге түсті. Е, полицияға беруіміз керек. Ұстадым. Кет, жүр. Кеттік. Ой, криперміз. О, ақша да Е, жоқ. кілтін алдың ба? Кілтін алдың ба? Иә. Кеттік. Машинаға отыр, машинаға отыр. Айдаймын ғой мен, е. Е, тоқта, менің машинам қайда? Тоқта. Е, ана жақта тұрған еді ғой. Машина кән? А, тұр. Мен машинамен барамыз да, сен маған ба? Мә, есігімді ашылып қалдырыппын ғой. Е, досым, Сенікімен басылайық. ақылы, ақыры алдық. Иә. Менде ақша бар аз-маз. Мен не істейміз? Қалада біраз қыдырмадық па? Ойнады. Е, мен машинамды ала берейін барып. Үйге қоймай ақ қой. Осы жерде не сақтайтын жер бар. Жоқ, осы жерде тұра берсін, кейін алып кетемін. Е, болмайды екен. Онда машинаны кілттеп қой. Жоқ, алып кете саламын, алып кете саламын. Е, бір үй жалдай берші сен. Ей, мақұл, кеттім. Достар, осы қалада біраз күн қаламыз. Ойбай. Қалың жолдар қиын ғой машина. Мә, ана жақта тачка тұр ғой, жарысасың ғой. Аю, аю. А машина точно жолда. Мына үйге тұра саламыз ба, ақ үйге? Кеттім. Е, короче, машинаны осы жерге қадап кетемін. Ешкім ұрламайтын Алып кетіп қалмас. Өтетін жер. бәрібір. Е, бірақ көшедегі машиналарда тұр ғой, қыдырып өзінше. Достар, бұл айбай. Тұра берсін осы жерде. Жүре тұрдың ба? Қалай ұлтаны? Ал, достар, біз үй таптық. Ойбай. Мына үй ма? Иә, иә, досым. Оның потологыдан есімде. Бәлем, бір соғып қойыппын ғой. Неге соқтың сонша? Үй, бәрібір тұра берсін, кеттік. Е, Нұрқас, че там, ұят болсын. Келіп тұрамыз енді, достар, осы жаққа күнде. Е, енді ішіне мебельдер қою керек. Кім Мына аттарын жазып қойған ғой. Бұл Ә, сындыра сал, біз атымызды жазамыз енді. Е, өзім жаза саламын, ау. Бара берсін. Рейн мен Нұрқазды қоя саламын. Ағылшынша жазамын, ана атты сияқты. Е, бап, бірге өлмесе болмайды сияқты, ұнай. Тез кел, атын қарасай. Кәс. Потолок, қой мынаның аты. Бека, шаршаған кезде от души демалатын болдық қой. Қайшы, өлетін шығар. Еще кішкентай сен кейін үйреніп Айтпақшы, мен жатсаң. құжаттарым бар. Құжаттарың ба? Е, машинаның құжаттары. Полицияда алып кетті. Қоя бер, полициядан ала саламын. Иә, сенің таныстарың ғой. Иә, Ұрламайтын шығар. ұрламайды. Е, ыстық қой ана аяғың, е. Е, қарасай, от жанып тұр. Ыстық десең, мынаған түсеміз ғой. Қойшы, бар ма не? Қарсы бас. Көрмей қалып па? Е, болды, мен Бека, яқта қара, екеумізге ғана, екеу ақ. кел, мынаған секіремін мен. Бір, екі, үш, достар, бүгін қыдырамыз. Ондайға бүйтіп Е, 9-ақ минут болыпты, 20 минутқа дейін қыдырамыз. О, Е, аттракциондарға барамыз, а? Нұрлан қаламыз жақсы. Давай, судың астында қалай сөйлеп тұрсың сен? Қарай, Бек. Сырғанаймыз а? Еба, ой, мен мен күттім. Ино. Ой, ой, Сен мына артын сырғанаймыз. мына машина, е, мынаны қарасай сен. Қайсың? Машина таситын затқа қарасай. Ам. Тура біздің үйдің алдында тұрып қалыпты. Ә, дейміз істеп тұр енді ше. Ал кім соқса да, мықты адам соқты ұнайды. Е, Дизайны мықты. алғанымызға құдай күшті. Бірақ ішінде мебельдер жоқ, өзіміз істеу керек. Е, өзім. Е, екінші этажды көрген жоқпын ғой біз, ә? Енді, достар, бүгін осы үйде көп күн қонамыз енді. Ұнап қалды маған ше үй. Маған ұнап қалды. Дәу кең ғой. Балконы бар екен. Кән? Ана жерде. Есікте. Е, жарайды, қой, кеттік, қыдырып қайтайық. Е, ба! Мына киім мебель қоятын нәрсе ғой мынау. Қайсы? Мынау бөлме екеуміздікі болсын да. Болды. Екінші. Е, жүр, кеттік. Мына холл деген сияқты бола берсін мынау. Зал, ей, жоқ. Бүйтіп салып, фильмдер қоя ше. Да, ертең. Телевизор көретін. Ертең Рейн қазды шақыр. Ойбай, Рейн, Рейн деппін ғой. Мастер Броны шақырамыз. Осы үйге. Мастер Бро келмеуі де мүмкін. Иә. Ол неде ғой қазір? Е, сен не ақса басқа біреудің үйіне барасың. И танысып шығайық та енді мына біреулермен біз Е, көрсек. кеттік. Оданша ұшып ақ бара берейік, қазір машинамыз жоғалтып алып. Е, жарайды. Мынау дәу қала ғой, не дегенмен бір жерге қойсам жоғалтып алуы мүмкін. Доңғыртыстан күн кәсіпкерлер. Е, ба, цирк көрмедік па? Е, досым, А? Чили тауынан лақтырамыз ба машиналарды? Ойбай, жаман, ей, қой. Жаман кетті ғой. Ебай! Не болды? Ана циргіңді айта алмадым мен. А, сен де көрдің ба? Е. Е, Доңғыртыстан. мынаның орыс саған сияқты ше. Жоқ, француздікі ғой. Қарасай, жазылып тұр. Ту Е, тұр. француз емес, е. Орыстың туы осындай ғой. Е, Франция ғой. Е, Россия! Шындық Франция. Россия? Е, Россиянікі бүйтіп тез қалаған ғой оңғы. Достар, комментарий жазып кетіңіздерші, кімдікі? Конечно, Франциянікі ғой, мен білемін. Россия. Білмейсің ба не Францияның туын? Россияның туы вообще басқа. Осындай түстер, бірақ басқа. А, бүйтіп тұрып қалатын, иә, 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 есіме түсті. Кім, көрдің ба? Е, ішіне піл жүр ғой, ішіне қарасай. Қойшы, Циркқа кірсей, циркқа. көреміз, а? Айбай, мынаны қарасай, е, оттардан өтіп отыр. Е, ба, потолок. Келсей, Нұркас. Е, кел, Қасына. кел, кел. Жынды кіріп кетпей ана жаққа. Неге секіріп қоймасын? Аралап шығайыншы. Е, видеоны өшіре тұр, өзіміз қызық көреміз. Жарайды. Әдемілеп тұрып көрмей қояйық па? Мә, болды, Нұркас, қызық болды, қайт. Е, ба, қызық болып кетті ғой. Мына жақта сатады екен ғой біреулер. Бала салып жүр. Арыстан. Ә, ұшып кетейік енді. Міне, аттракцион дегендерім. Че там, Нұркас? Е, бай. Е, ба, төбесінде ауада ұшып тұрған. Е, мына жақта вертолет тұр. Кеме тұр. Қай кемеге мінеміз? Пиратский ма? Пиратский кет. Или үлкен кемеге кіреміз ба? Үлкен қайсысы? Ең артында тұр ғой. Ең бірінші шіріп жатыр, екіншісі нормально, үшіншісі байларский. Қайсысына кіреміз? Ай, бай. Е, ана әуе шары тұр ана жақта. Қойшы. Е, Не деген қала мынау? Достар, мынау қала емес, андай заманауи қалалар болады өзінше қуаныш, е, сондай қала ғой мынау. Мынау Американың қаласынан да мықты сияқты ше. Соны айтамын. Дубаймен теңдеп қойсай тағы. Иә, Дубай, Дубаймен. Жоқ, Емес, Дубайдан кішкене астында. Жоқ, мен Дубай мықты қала. Жоқ, мен ойлап тұрмын да, қалай ұстап тұрмын мынаны жер? Соны айтып тұрмын ғой мен де. Или судың ішіне темірлер жасаған, үлкен, сынбайтын, құламайтын, майыспайтын, сондай ау деймін, иә. Иә, мына үйлердің төбесін көрейікші. Мә, осындай баяғыда қиял ғажайып еді ғой, білесің ба, Нұркас? Қайық сияқты қылып істепті. Е, ба, мына үйлер ғой. Сандық бар екен. Сандығында бір нәрсе. Е, анау қытайларский ма, сондай ғой анау, аты не еді анау, сакуралар болады ғой андай. Сакура тал ма? Heart of Zen дейді, Зен дейтін бала тұрады мына жақта. Немене, бәле, ұшып жүретін адам ба? Е, әуе шарына кетті. Е, қойшы, әуе шарын. Міне, саған айтқан квартиралар мынау ғой. Кән. Осындайлар көріп тұратын. Потолок па? Синема дейтін ба? Синемасы емес. Ойбай, не? Квартира деймін. Кән, қақта? Міне. Кән. Кесе бері. Әуе шарының қасында. И бұл полицейский участокқа ұқсап кетті оның. А, мынау ма? Иә. Макдональдс тұр ғой мына жақта. Нет, машинасы. Достар, қатып жатса, айыптеңіздер, мына жақта ебать көп заттар бар. Иә. Әлі арғы жағында тауда үй бар. Осы жақта қонамыз ба, или? Қой, бірақ. Бәрібір өзіміз. Жалдап қойдық қой. Үйіміз жоғалтып алмайық, айтпақшы. Шынымен де машинаны. Эме, үйге кеттім әйтеуір. Кейін өзіміз қыдырамыз ғой. Е, ана үйді әшейін 4 күнге сатып алдық қой. Иә. Оны айтамын, 4 күн емес, мәңгіге сатып алдым ғой. Қой, қанша кетті? 50 миллион кетті. Ё-моё, байсың ба, е, қойса, е? Мынаны Байсың ба дегенде, мен жинап жүрген ақшам бар. Неге мен компьютер алмады деп жүрсеңіздер, достар, мен просто ол ақшаны жинап жүрмін. Кейін Е, міне, сенің Бугаттиң көрініп тұр, міне. Барайын мен Бугатти. Досым, өзің шақырып аласың. Мен кішкене бір жүзіп қайтайын қайықпен. Сен ұйықтай тұр. Бля, достар, айта алмадым мен аяғыңмен. Е, досым, телефон қойып қойма. Иә, жарайды. Е, чип орната салып, ана алдым ғой. Оу, жүз алатын ғой, шықсай. Уф. Мә, мына жердегі сапның арқасына тым. Уф. Мә, үйді аралап жатырмын мен әйтеуір ше. Ойбай. Еба, потолок қой мынау. Қайық. Ішінде торттар бар. Ё-моё, досым, келдің ба? Иә, иә. Е, не? Е, а, почтадан хат кет, кет, жүр. Келді ау деймін шынымен де. Иә, бір дың дейтін дауыс шықты. Алайын. Кеттік, үйде оқимыз. Ойбой. Так, Көзім айналып. Күтіңдер деп тұр ата. Нені? Күтіңдер. Қазір берші, берші, берші. Жоқ, өзім оқи саламын. Берші, берші. Жоқ, қойшы, мә. Одан кейін өзің оқитын. Сен мені ауылда ұстап бергенің үшін сені және досыңды құртам, күт. Мынау кім? Кән, берші, берші, берші. Не дейді, не дейді? Күтіңдер дейді. Сен мені ауылдан ұстап берген үшін сендер сені және досыңды құртам дейді. Басқа адреске жіберген жоқ анау че-то. Тоқта. А, не болды? Мынау мен ауылда жетелдеп Кірсей ішке. Тонап кеткен адам ғой. Қой, е? Сол адамның қолы мынау. Мен оның қолын білем. Ол жазу жазуында көрген мен оның қолын. Тура сол Қой, қолын. қой. Бісміллә, анау біз. Анау қалада жүр ма, не? Бізді Е, е, багажник, е, нені жапшы, нені жапшы? Гараж жап, гараж жап. Гараж жабайық. Е, машинаңды не істейміз сен? Мен машина құлыптаулы тұр ғой. Мен Е, бірақ шынымен де машинаны не істеймін мен? Ана терезені сындырып кіре салды ғой. Ё-моё. Е, гаражға кіргізе сал, бәрібір. Кіргіз машинаны. Гараж жабамын сосын. Мә, достар, проблемадан проблема шықты ғой. Құртам дегенде, соны анау бізді өлтірем деген сөз ба? Білмеймін. Өзі құртылатын сияқты ғой, менің ойымша ше. Бля, фонтанға жаман соғысты. Кіргіз. Бол, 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 бол. Бәрібір сынса да, құтылса да, машина аман болсын әйтеуір. Давай, есік жап. Машинам қалай қалай тұрып қалған. Кішкене шетке қойып жібер, артынан тиетін багажда жабылған. Мынау біртүрлі екен. Өзің бүйтіп басқаша жазасың. Достар, лайк басып кетіңіздер, осы сіздер үшін істеп жатырмық мынаны. Кіре. Е, жоқ, не, кірмей ақ қой, ана жақпен кіре саламыз. Ана жақпен кіре саламыз. Қысылып қаламыз. Қойып жібер. Ё-моё. Вот это поворот. Мен оларды емес, олар мені көміп кетті наоборот. Вот тут поворот болды. Е, жүр, кеттік, досым, ішке кірейік ал. Мә, не істесек болды? Достар, бұл серия серия болып тұрады. Біз қазір енді не істеп тұрамыз, аты не еді? Мысалға, Бір проблемадан құтылсаң, екінші сағат неге? Білмеймін, осы өміріміз біртүрлі болып жатыр біздің екеуміз. Кеттік, екінші этажға шықшы. Кеттік, төсегімізді қойып, тез тез ұйықтайық. Аты кім еді оның? Ұрының примерно ұсталғанда. Оның атын білмеймін. Ұры ұсталғанда атын айтатын шығар, көрсететін шығар. Ол полиция ғана біледі оны. Е, тоқта, менің досым полиция еді ғой, сол ұстады ғой соны. Я, звондашы, көрейікші, сұрап, қашты ма, қашпады ма. Күдіктенейік. Короче, күдігін табайық кішкене болсын. Дырррррр. Мә, анау өзіме звондап жатыр. Дырррррр. Алло, алло. Алло. А, айтсаңшы енді. Не болды? Өзіңіз ғой маған звондаған. А, айтпақшы, сен алдыңғы күні бізге ұстап берген ұры бізден қашып кетті және де бір Ман Сити дейтін қалаға қашып кетті. Оның аты кім еді? Оның аты, мен білсем, Н-дан басталады, Нұрбек па, сондай әйтеуір. Бопты. Не дейді? Осы. Че там? Ол осы қалаға келген екен. Ой, бля. Сити қаласы ғой. Іздай болып қояйыншы. Анау қақтан тауып емес, айтпақшы. Ей, білмеймін. Үйімізге қаяқтан тапты? Анаған чип орнатып па ең? Кімге? Ана бағанағы ұрыға. Жоқ. Чип жынды пен. Анау саған орнатып шығарған болса, не істейсің? Денемді ақтап шықшы. Бар ма? Кән, кән, қазір, қазір. Е, ба, Нұрқаз, мынаны қара! Чип! Чип орнатқан ба не сонда? Сындыр ана чипті, сындыр. Е, кеттік, басқа жаққа тастап кетейік мынаны. Е, жоқ, сындырайық мынаны, сындыр. Ұр, теп. Е, айтпақшы. Е, Нұрқаз, е, Нұрқаз, алдыңғы күні менің ауылым бар еді ғой. Я. Сол жерден, ё-моё, ештеңе, ештеңе, қоя берші, айтпай ақ қояйын саған. Нұрқаз, жағдайымыз қиын болды ғой. Немене, проблемадан проблема неге? Достар, бірақ бұл проблеманың бәрін сіздер үшін біз ютубқа салып білесіздер ма? Келесі сериясы осы менің досым Нұрқаздан шығады. Е, не күліп жатсың, жаман жағдайға? Күлкім келіп кетті. Ал, достар, сіздермен болған мен Короче, онда, Бека, мынау. Мына терезеге салайық, сенікі мына жақ, менікі. Бопты. Е, мен видеоны бітірейін, уже 22 минут болды. Келесі серия менің досымнан шығады, достар. Сау саламат болыңыздар. Сіздермен бірге мен, Рейн, және де менің қасымда Мен Бека. Ойбай. Менің қасымда Рейн, ойбай, Рейн, Нұрқаз. Достар, кешіріңіздер, қуып Ей, қалдық. болды, мен ұйықтадым. Ал, ұйықтай.